Армыстар, құрметті көрмен, тікелей эфирде хабар арнасының қорытынды жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей. Алдымен бүгін көретіндеріміз. Бұқтырмадағы бұлыққа кім кінәлі? Өзенге кәріз суы құйылып жатыр. Түркістан тұрғындары көшеде асфальт жоқ деп шағымданды. Ал жергілікті билік жол төселген дейді. Кімге сенеміз? Қаскелеңдегі қарттар үйінен дау шықты. Қамкөңіл қарияларға қайырым жасамақ болған еріктілер сөз естіді. Қазақстанда Біріккен Ұлттар ұйымының аймақаралық орталығын құру қажет. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар ұйымы тұрақты даму мақсаттары жөніндегі жоғары деңгейдегі форумында осындай бастама көтерді. Мемлекет басшысы халықаралық қауымдастық назарын Қазақстанға ғана емес, Орталық Азиядағы өзекті мәселелерге аударды. Қазір біздің өңір сауда-экономикалық ынтымақтастықтың жаңа кезеңіне аяқ басты. Біздің тағдырымыз ортақ. Сондықтан ортақ мәселелермен қауіп-қатерлерді бірлесе шешуіміз қажет. Сөйтіп тек Қазақстанда ғана емес, бүкіл Орталық Азия мен Ауғанстанда тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізуді жеделдете аламыз, деді президент. Ақштан Рауан Мыңбаев сөз алады. Біріккен Ұлттар ұйымы ұсынған тұрақты даму мақсаттары жөніндегі саммит 4 жылда бір рет жоғары дәрежеде өткізіледі. Олай деуімізге мемлекет және үкімет басшыларының қатысуы себеп. Қазақстан бұл жиынға кірісі орта деңгейдегі ел ретінде шақырылып отыр. Тұрақты даму жөніндегі жоғары дәрежелі саяси форум немесе тұрақты даму мақсаттары бойынша саммит. Қазақстан президенті Біріккен Ұлттар ұйымының бас ассамблеясында өткен жиында бірінші болып сөз алды. Мәлімдемесін еліміздегі саяси экономикалық өзгерістерден бастады. Біріккен Ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттары аясында халықтың үніне құлақ асатын үкімет тұжырымдамасын іске қостым. Мақсат – билікпен бұқара арасында диалог жүргізу және мемлекеттік саясаттың халық үшін барынша ашық болуын қамтамасыз ету, білім жүйесін жаңғырту, цифрлық экономиканы жетілдіру және қарқынды инфрақұрылымдық даму арқылы ауқымды прогресс жасау болады. Тұрақты даму мақсаттарының бірі ауқатты және кедей елдердің арасындағы теңсіздікті жою. Президент бұл ретте халықаралық және өңірлік әріптестіктің маңызды мәнге екенін айтты. Одақтас немесе серіктес мемлекеттер кедейлік, медициналық қызметтің тапшылығы, адам құқығының бұзылуы сынды аймақтық мәселелерді жұмыла шешуі қажет. Мемлекеттік стратегиялық бағдарламаларда тұрақты даму мақсаттарымен үйлесімді жүзеге асырылуы тиіс. Біріншіден, тұрақты даму мақсаттарына бөлінетін қаржы ресурстары мақсатты түрде жұмсалуы қажет. Кірісі орта деңгейдегі елдерге ерекше назар аударылуы тиіс деп ойлаймын. Бұған Қазақстанда кіреді. Біз секілді кірісі орта деңгейдегі елдерде тұратын халық саны 5 миллиардқа жетіп отыр. Екіншіден, тұңғыш президентіміздің бастамасы арқылы құрылған азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымы құрлықтық мәселелерді шешуге игі ықпал ете алады. Осы бастаманы Азиядағы 57 мемлекет түгел қолдайды деген үміттеміз. Елімізде Біріккен Ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттары жөніндегі орталығы орналасуы мүмкіні. Президент ықпалды құрылымды өңірлік деңгейге көтеріп, Орталық Азияның өзара ықпалдастығын арттыруға себепкер болуға шақырды. Сол арқылы сауда-экономикалық байланысты дамытуға жаңаша мүмкіндік ашылады. Үшіншіден, Қазақстанда тұрақты даму мақсаттары жөніндегі Біріккен Ұлттар ұйымының аймақаралық орталығын құруды ұсынамын. Қазір біздің өңір сауда-экономикалық ынтымақтастықтың жаңа кезеңіне аяқ басты. Біздің тағдырымыз ортақ, сондықтан ортақ мәселелермен қауіп-қатерлерді бірлесе шешуіміз қажет. Сөйтіп тек Қазақстанда емес, бүкіл Орталық Азия мен Ауғанстанда тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізуді жеделдете аламыз. Қазақстан президенті осылайша Біріккен Ұлттар ұйымының мінберінен өңірлік мәселелерді көтеріп, ұтымды ұсыныс айтты. Ал оның пайдасы алдағы 10 жылдықта белгілі болуы тиіс. Себебі Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының 2030 жылға дейінгі тұрақты даму мақсаттарын қабылдап, жан-жақты жүзеге асыруға кірісті. Рауан Мыңбаев, Еділ Ермекбаев, Антон Балтрушевич, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Нью-Йорктен. Шығыс Қазақстан облысындағы бұқтырма су қоймасына кәріз суы құйылып жатыр. Аймақтағы экологтары бұл мәселеге байланысты бұған дейін ешқандай ресми түсініктеме бермей келген. Дегенмен жергілікті тұрғындар тәуелсіз зертхананың сарапшыларына жүгінген. Нәтижесінде су қоймасынан алынған сынамада ішек таяқшалары қалыпты мөлшерден 70 мың есеге көбейгені анықталды. Сондай халық сүңгуір жалдап су түбіндегі шұрық тесік құбырдан ластаттың төгіліп жатқанында дәлелдеген. Остан соң ғана құзырлы органдар тексеруді бастады. Они открывают этот кран и все нечистоты выливаются сюда.
Бұл осы жазда түсірілген бейне көріністер. Қазірде еш өзгерген жоқ. Кәріз құбырынан аққан ластың бар су қоймасына әлі құйылып жатыр. Тұрғындар осы маңдағы демалыс орындарынан шыққан арам судың бұғазды былғап жатқан экологтарға дәлелді бәлек. Ал суға шомылған балалардың түрлі ауруға шалдыққанын айтады. Фекалия поступает напрямую сюда в море. Дәл осы жерге шомылған балалардың бәрінің көзі қызарып, денесі бөртіп кетті. Түбіркілес таяқшасы да бар деп жатыр. Былтыр Ресейдің Калининград өңірінен туыстарым демалуға келген. Балалары екі күн шомылған соң көздері іріндеп кетті. Тұрғындардың тоқтаусыз шағымнан соң экология департаменті кешенді тексеру жүргізе бастаған, ал Алтай аудандық полиция бөлімі қылмыстық іс қозғайды. Алайда экологтар суды ластап отырған жеке немесе заңды тұлғаны таппаған, осыдан соң қылмыстық істе қысқарады. Тергеп тексеру амалдары барысында судың ластану шектеуден аспағаны анықталды. Осыған байланысты қазіргі уақытта құқық бұзылушылық құрамы болмауынан байланысты қысқарту бойынша процессуалдық шешім қабылданған. Дегенмен экологтардың қорытындысымен келіспеген тұрғындар тәуелсіз сараптамашы эпидемиологтарға жүгінген, тіпті сүңгуірлер жалдап су түбіне түсірген. Нәтижесінде суда ұзындығы 80 метр болатын кәріз құбыры бар екені анықталды. Ол құбырдан су қоймасына ағып жатқан батпаққа ұқсас лас заттан сынама алып зертханаға жіберген. Тәуелсіз зертхана мамандары бұқтырмадағы судың құрамындағы зиянды заттардың мөлшері шамадан тыс көбейгенін дәлелдеген. Со дна эти же водолазы взяли пробу. Бірнеше күн бұрын ғана сүңгуірлер су түбіне түсіп, мына сынаманы алып шықты. Бір жарым ай бұрын зертханада тексергенде зиянды заттар қалыпты мөлшерден 5000 есе көп болса, енді 70 есеге артқан. Бұл бірден бір шек таяқшасын тудыратын өте қауіпті бактериялар. Тәуелсіз зертхана жүргізген сараптама дұрыс па, әлде ресми органдардың қорытындысы дұрыс па, оны облыстық прокуратура анықтамақ. Сол кезде құбырдың кімге тиесілі екені де белгілі болады. Наше ведомство неоднократно брало. Біздің экология департаменті бірнеше рет сынамалар алды. Олардың барлығында судың таза екені анықталды. Қазір бұқтырмадағы тазарту қондырғыларда тексеріліп жатыр. Ол нысанның техникалық жағдайы, кәріз суын залалсыздандырудағы хлордың мөлшері бәрі қаралады. Содан кейін ғана прокуратура заңды шаралар қабылданады. Тексеру қорытындысы бойынша кәріз суын тазартуға жауапты мекеменің нысандары тозығы жеткені және су астындағы құбырлар соларға тиесілі екені дәлелденсе, табиғатқа келтірген шығынды толық өтеп, заң бойынша жауапқа тартылады. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар. Ал Түркістан облысындағы жолдардың сапасы сын көтермейді. Шығыс Қазақстан және Жамбыл облыстарының жолдарда көңіл көншітпейді. Бұл туралы сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мамандары мәлімдеді. Жалпы жыл басынан бері жол апаты жиі болатын бөліктерде 50-ге жоқ рейд ұйымдастырылған. Жол саласына қатысы бар 600-ден астам нысанды тексеру барысында 900-ге жоқ ереже бұзу дерегі тіркелген. Осы олқылықтарда түзеу бойынша тиісті ұсыным берілгенімен, бүгінгі таңда оның жартысынан көбі әлі орындалмаған. Қазіргі таңда енді жергілікті атқарушы мемлекеттік органдардың тарапынан осы орталықтың филиалдарымен анықталған бұзушылықтар бойынша аздаған белсенділік көрсетіп отыр. Сондықтан бұл жұмысты ары қарай нығайту барысында сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңсесі бірге кірісіп, барлық аумақтық әкімшіліктерге хат жолданып отыр. Қазір бұл хаттарға қандай реакция болатынын біз күтіп отырмыз. Түркістан қаласында еш қашан жөнделмеген көше бар. Біздің арнамыздың хабарласыңыз сайдарына осындай шағым түсті. Тұрғындардың айтуынша, Жамбыл көшесінің бойында орналасқан нөмірі 1-ші үй мен 23-ші үйдің арасындағы шағын көше мүлде жөндеу көрмеген. Осы көшенің жырын айтып, бармаған жеріміз, баспаған тауымыз қалмады. Ешқандай нәтиже жоқ, дейді тұрғындар. Ал жауапты сала мамандары Жамбыл көшесіне асфальт төселген деп отыр. Тілшіміз Жандос Жұмабек асфальты жоқ көше тұрғындарымен кездесіп, мәселенің мән-жайын анықтауға тырысты. Түркістан қаласындағы жұрттың ашу-ызасын тудырған асфальты жоқ Жамбыл көшесі міне осы көше. Бір жағы Төлеби, екінші жағы Абылайхан көшесімен қиылысады. Негізінен Жамбыл көшесі осы жерден мына 1-ші үйден басталып, 20-ші үймен аяқталады. Соңы Төлеби көшесіне тіреледі. Енді бірнеше жылдан бері жол азабын тартып келе жатқан көше тұрғындарымен кездесіп, пікірін тыңдайық. Әсіресе Жамбыл көшесінің тұрғындары жауын шашынды күз бен қыс айларында қатты қиналатындарын айтады. Көшенің басына, мына көшенің басына шығамын дегенше аяғымыз шалшық су боп,
етігімізден етік қалмайды, туфлиден туфли қалмайды. Мектепке бара жатқан балдардың мына шалбарына тізесіне шейін балшық болады. Машиналар барлары машинамен апарат, машинасы жоқтыр, су кешіп өтуге мәжбүр боламыз енді. Тоңғырат қашан жөнделді бұл көше? Бұл көше жөнделген жоқ. Өмір жөнделмеген ба? Жөнделмеген. Ибрагим Бақытжан деген бала барған көрсетті. Көше осы 5 жыл болған асфальттың ашылды. Бұдан 3 жыл бұрын өзіміз тас төсегіміз мына жерге, өз немізбен. Ол да мінекей сіңіп кетті жерге. Тұрғындар Жамбыл көшесін жөндеу бойынша біраз мекеменің табалдырығын тоздырған. Бірақ барған жеріміздің бәрінде Жамбыл көшесі жөнделген деген жауап алдық дейді. Біз арызданғанбыз. Қанша мәрте арызданғанда бізге жауап келді. Жауап келгенде айтты, бұл көше бізге уже жөнделген деген жауап келді. Біз ол көшелерді жөнделмейміз деп. Қарап тексеріп көрді ме? Әлі келіп ешқандай келген жоқ. Инвалидтер бар бұл көшеде, пенсияның зейнеткерлер тұрып жатырмыз. Бірақ біздің жан айқайымыз ешкім сезбейді, естімейді. Біраз жерге барып айтылды, бірақ әлі ешқандай нәтиже жоқ. Жамбыл көшесінің соңы Төле биге келіп тіреледі. Осыдан оңға бұрылып 15 метрдей жүргеннен кейін солға бұрылсақ, қайтадан Жамбыл көшесі басталады. Бұл Жамбыл көшесінің екінші бөлігі. Бұл жағына асфальт төселіп, автобустар жүріп жатыр. Жолға жауаптылардың Жамбыл көшесі жөнделген дегені осы болса керек. Жамбыл көшесінің бойындағы 1-ші үй мен 23-ші үйдің тұрғындары көшеміз жөнделмеген деп шағым айтуда. Одан хабарыңыз бар ма? Жамбыл көшесінің хабарым бар. Жамбыл көшесінен бізге де бірнеше рет келген өтініштер. Осыдан бір 5 жыл, 6 жыл бұрын жасалған көше. Жалпы көшесінің жағдайы қанағаттандырарлық жағдайда қазір. Бірнеше жерінде енді ақау бар, әрине оны ағымдағы жөндеумен істеуге болады. Біз өзіміз төсеп алдық тасты дейді. Мүлде жөнделмеген дейді. Жоқ, дәл Жамбыл көшесінде асфальт бар. Жартысында бар екен, жартысында вообще жоқ. Біз көрдік. Енді ол басқа көшеге шығар. Мен білетін көшеге Абылайхан көшесінен Төле би мен Абылайдың ортасы. Жамбыл көшесі. Бірден 29-шы үйге дейін қаралды. Ол бір тар учаскесі бар. Иә. Жол бір тупик қуыс жері ол. Ол көшеде сол аумақта тұратын бір 20-30 үйден басқа ешкім ол жерде жүрмейді. Ақша шығарып жөндеуіміз керек па? Сонда қып-қысқа көшені жөндеуге шамалары келмей ма сонда? Енді ол көшелерге де кезегі келеді, әрине алдағы уақытта ол көшені де асфальтқа қосамыз. Облыс орталығы болғасын кішкене аяғымыз жаңағы таза болып жүргенін ұнатамыз бәріміз. Түрк әлемінің рухани орталығы Түркістан шаһарынан Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, қорытынды жаңалықтар. Естеріңізге салайын, хабар телеарнасының қорытынды жаңалықтар бағдарламасында хабарласыңыз айдары ашылған, яғни хабар.кз сайтында жаңалықтар бөліміндегі арнайы айдарға проблемаңызды жазып, аты жөніңіз бен байланыс телефоныңызды қалдыра аласыз. Телеарна тілшілері тиісті органдарға хабарласып, түйіні тарқамаған жайттарды саралап, сараптауға әзір. Хабарымызды әрі жалғастырамыз. Қазақ-өзбек шекарасында кептеліс пайда болды. Жүк көліктері Жібек жолы, Қапланбек және Қазығұрт шекара бекетінде сағаттап тұруға мәжбүр. Кеденшілердің айтуынша, бұл өзбек шекарашыларына қатысты жағдай. Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің хабарлауынша 20-шы қыркүйекте Жібек жолы бекетінде жүргізілген арнайы операция кезінде біздің елдің қауіпсіздік күштері ірі көлемдегі есірткі тасымалдаушыны қолға түсірді. Тәжікстан азаматы өз көлігімен 12 келі героинді Ресейге алып өтпек болған. Оны аңдамай өткізіп алған өзбек шекарашылары енді әр көлікті сағаттап тексеріп жатыр. Жұма күннен бастап Өзбекстан жағы әр жаңағы жүк көлігін бір сағаттан аса тексеріп жатыр. Соның салдарынан Қазақстан аумағындағы кеден бекеттеріне де әсер етіп отыр. Кешегі мәлімет бойынша Жібек жолы бекетінде 70-ке жуық тұрған. Жылына 90 миллион тоннаға жуық мұнай өндіретін Қазақстан әлемдегі 15 ірі өндірушінің қатарында. Бүгін елордада өтіп жатқан 12-ші Қазэнерджи форумында премьер-министр Асқар Мамин осындай ақпарат айтты. Биыл Қазақстан 17,2 миллион тонна мұнай өңдесе, табиғи газ өндірісі 55 миллиард текше метрден аспақ. Форумда екі жақты келіссөздер жүргізілді. Еліміздің энергетика министрлігі бірнеше халықаралық ұйыммен келісімге қол қойды. Мәселен, Азияның даму банкі Қазақстанда жүзеге асатын бірнеше жобаға қаржы бөлетін болды. Олардың дені мұнай-газ саласында көгілдір отын пайдаланатын энергетика станцияларына қатысты. Экономиканың тұрақтылығы мен электр энергиясын өндіру жөнінен аймақтық көшбасшы ретінде позициямыз нығая түсті. Жаңартылатын энергия көздері портфелін 3000 мегаватқа дейін кеңейттік. Жер қойнауын пайдалану кодексі мен заңнама, инвестициялық климат әлемнің ірі өндірушілердің талаптарына сай келеді.
Өзгеде тақырыптарға ойсақ, Алматы облысындағы Көктал әскери полигонда Найза 2019 командалық штабтық оқу жаттығы өтті. ТМД мемлекеттері шекарасы қауіпсіздігін күшейту мақсатындағы халықаралық жаттығуға Қазақстанмен қатар Ресей, Белоруссия, Армения мен Қырғызстанның шекарашылары қатысты. Қазақ-Қытай шекара шебінде бірлескен командалық штабтық оқу-жаттығу өткізу жұмысы бір ай бұрын басталған. Бес елдің жоғары шенді әскергерлері жалпы ережелерді бекітіп, тактикалық іс-қимылды пысықтап алды. Дәл осындай жаттығуларда жауынгерлік жасақтың дайындығы мен техника тегеуірін тексеріледі. Алдын ала әзірленген сценарий бойынша үрбейтін жаттығу барысында лаңкестер елді мекендегі аңшылық дүкеніне жасырынып, ішіндегі адамдар тұтқынға алды. Олармен өз еркімен берілу жөніндегі келіссөздер нәтижесі аяқталғаннан кейін шекарашылар шабуылға көшті. Мұндай жағдай бола алған сәтте десанттық шабуылдау тобының жауынгерлері ширақ қимылдауы керек. Қауіп-қатер төнгенде олар еш мүдірмей бұйрықты мүлтіксіз орындауға жетті. Осы Найза 2019-ға біз осында осы екі жаттығуға бір ай дайындалдық. Күн үстінде осындамыз. Бәрін каждый әр қадамымызды бәрін ойластырып, қай тактика бәрін өзіміздің инструкторлар қойып. Жыл сайын біздің мынау алдында тұрған мақсаттарымыз, алда тұрған тапсырмаларымыз көбейтіліп жатыр. Мақсаттар көбейтіліп жатыр, бізден жауапкершілік көп болып жатыр. Төрт жылы болды біз Қазақстанда өткізіп жатырмыз. Келесі жылы Ресей Федерациясында жоспарланып отыр. Жаттығуда алғаш рет шынайы соғыс жағдайында жұмсалатын оқ-дәрілер мен зеңбіректер қолданылды. Қолбасшылық тарапынан берілген тапсырмаларды орындау деңгейі әлі талқыланады. Жалпы Найза әскери шарасы ең алдымен шекара шебінде болу ықтимал қарулы қақтығыстардың алдын алып, жауынгерлік жасақтың пәрменін күшейтуге негізделген. Алмас Садуақас, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан. Жыл басынан бері елордада 423 өрт оқиғасы тіркеліп, 12 адам ажал құшты. Өрт оқиғаларының дені жеке секторларда болған. Сол себепті мамандар бүгін тұрғындарға пешті пайдалану ережелерін тағы бір мәрте еске салды. Үйді аралап жағдайы төмен және көп балалы отбасылардың баспаналарына улы газды анықтайтын арнайы датчиктер орнатып берді. Пеш пен электр сымдарындағы ақауларды көрсетіп, оны жөндеудің жолдарын түсіндірді. Аптасына бір рет мынау кнопканы басып тексеріп тұрыңыз, улы газ, то есть жұмыс жасай ма, жұмыс жасамай ма. Яғни бір айда бір рет, екі айда бір рет ішіндегі үш батарейка болады. Батарейка өте арзан тұрады. 40 теңге, 30 теңге үш батарейканы ауыстырасыз. Соңғы кезде әлеуметтік желіде көмек сұраған хабарламалар көбейіп кетті. Кейбірі баласының еміне ақша сұрайды, ал енді бірі киіммен азық-түлікке мұқтаж екендігін жазады. Шынтуайтына келгенде мұның көбі жалған ақпарат болып жатады. Соның салдарынан қазір адамдар шын ақпарат пен жалған мәліметті ажырата алмайтын жағдайға жетті. Сонымен фейк-ньюсті қалай ажыратуға болады? Тақырыпта Риат Шони қаузап көрді. Қол үшін созудан бас тартпайтын Ақзере жақында осының зардабын көре жаздады. Әлеуметтік желіде аз қамтылған отбасыға киім-кешек әкелу туралы хабарламаны көргенде бірден көмектеспек болып ниеттенген. Ақзере бұл мәселені көршілердің ортақ чатында талқылап, барлығы бірігіп гуманитарлық көмек жинаған. Бірақ мекенжай бойынша келгенде төккен тер бекерге екені белгілі болды. По WhatsApp уходит. Мне пришло объявление, что вы собираете вещи для малоимущих. Я же вас просил, чтобы вы больше не звонили. Нам отвечают очень грубо. Бізге үйдің қожайыны бұдан былай мазаламауды және оған қоңырау шалмауды дөрекі түрде сұрады. Менің ойымша бұл ақпаратты бір бұзақылар таратты. Қазір қай жерде кімнің шынайы көмекке мұқтаж екен ажырата алмайсың, көп жерде фейк. Расында да әлеуметтік желде ескен ақпараттардың қайсы шын, қайсы жалған екен ажырату қиын. Мамандардың айтуынша қазір адамдардың көбі жалған ақпарат пен шын мәліметтің ара жігін ажырата алмайды. Жалған ақпаратты қалай анықтауға болады? Мамандардың берген қарапайым ережесі. Біріншіден, жалған ақпаратты таратқан авторлар болған оқиғаның нақты мекенжайымен датасын көрсетпейді. Екіншіден, ешбір дерек көзі аталмайды, тіпті ресми құжатқа да сілтеме жасалынбайды. Тағы мемлекеттік органдармен расталғандығы туралы да еш жерде айтылмайды. Және де соңғысы, бұл оқиға туралы ешбір бақ беттерінде жазылмаған. Яғни бұл ақпарат фейк.
Асыл тоқымды үй жануарларын тарату, жоғалған адамдарды іздестіру, көмек қолын созу, бұл жалған ақпараттардың желде кейін таралған түрі. Көбіне бұлар WhatsApp мессенджері арқылы таратылады, ал онымен күресу оңай емес дейді мамандар. WhatsApp, Telegram, жаңа, басқа жаңалықтар арқылы болатын болса, ол жаңа, канал болса бір жолы, жоқ, жай адам тарататын болса, оны табу қиындау, қазір өзіңі білесіздер, жаңа, телефонды бір пайдаланып тастасалға болады. Қажетін тарағаны ішкінде білмейді. Кейбір адамдар өзі жаңа арнайы, өзі мақсат қойды, фейк ньюс таратам деп жаңа. Олар әрине жаңағы бөлек сим-карт сатып алып, бөлек телефон сатып алып жаңа таратады. Ал кейбір адамдар білмегендіктен. Өтірік ақпарат таратуға заңмен тыйым салынған. Оған қолданылатын жазада әр елде әр түрлі. Мәселен, Германияда жалған мәлімет таратқан баспасөз 50 миллион евро айыппұл төлейді. Біздің елде қоғамдық тәртіпті, немесе адам құқығын бұзып, шындыққа жанаспайтын ақпар жариялаған құқық бұзушы 2 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Немесе 5000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Жалған ақпарат таратушыны IP адрестер арқылы табуға болады. Бірақ ол үшін құқық қорғау органдарының және арнайы құралдардың көмегінсіз жүзеге асыра алмайсыз. Ол үшін арыз жазу қажет. Міндетті түрде зардап шеккен тұлға болу керек. Оларсыз құқық бұзушыны жазалау мүмкін емес. Сондықтан күмәнді хабарлама көрген кезде мұқият болу керек. Мамандар бейресми ақпаратты мүмкіндігінше таратпауға кеңес береді. Ал егер өзіңіз мәліметтің 100% шынайы екендігіне сенімді болсаңыз, бұқаралық ақпарат құралдарында бұл дерек туралы жаңалықтың бар жоғын тексеріп алған артық етпейді. Өйткені жалған ақпарат жарға шығады. Риат Шони, Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар. Қамқорлықсыз қарттық немесе қаскелеңдегі қарттар үйінен шыққан дау. Онсыз да жаны жүдеу жандарды қуантпақ болып, Нұрғотау қариялар үйіне барған волонтерлар рахметтің орнына балағат естіп қайтты. Аталған мекеме директорының қызы еріктілерге өктем сөйлеп, қуып шыққан. Мемлекет басшысы келер жылды еріктілер жылы деп жариялады. Яғни біздің елдегі еріктілердің ерік жігерін жанайтын жыл болмақ. Бірақ қаскелеңдегі жағдай өзгелерге көмек беруге әр қашан әзір, әрі ол үшін ақы талап етпейтін. Жаны жайсаң жандардың жігерін керісінше құметпей ме? Оқиғаның ізімен Гүлжан Марқабаева. Әдуін басшы балағат сөз қарияларға қуаныш сыйлауға келген еріктілердің күткен әрине бұл емес. Онсыз да мейірім жетіспейтін отаудағы бұлшуда құлағы шала естейтін қарияларын да естімеу мүмкін емес. Себебі қатаң сөздер қатты-қатты естілді. Нормально, да? Сол еріктінің бірі Арайлым Нұрмағанбетова Алматыдағы клуб Добряковқа келгеніне 4-5 ай ғана болған. Қаскелеңдегі кешегі жағдайда балағат сөз естісе де Арайлым өз үшін емес, қамкөңіл қарттар үшін алаңдайды. Көңіліме алған жоқпын, бірақ үлкен кісілер, ондай кісілер нервный сондай болған кейін үлкен кісілерді жалко, да? Даудың басы осы ыдыстар, сол күні кір болған ыдыстарды жумақ болған еріктінің әрекеті мекеме директоры қызының ашуына тиіп кеткен секілді. Бұл шудан кейін ыдыстар қайта-қайта жуылғанын аңғардық. Ал кейін біздің тілшілерімізге мекеме директорының өзі Галина Бурматова түсінік беріп, еріктілер еркінсінбесін дегенді жеткізді. Ерікті қыздар ыдыстарды ас үйге кіріп өздері жуа бастаған. Біздің персонал келгенде сөзден сөз шығып арты дауғаласқан. Әлеуметтік желідегі посттарда бізді қарттарды ренжітеді деп жазыпты. Әсте олай емес. Мұндағы 15 жұмысшы қарияларға қараған үшін жала қалып отбасын асырап жүр. Әр қарияға ұл қыздары тәулігіне 3300 теңге төлейді. Оған жатын орын тамағы мен күтімі кіреді. Әр тараптың өз шындығы бар. Сондықтан әрі қарай біз қазбалап жатпадық. Бірақ дәл осы еріктілер мәселесіне келгенде еріксіз еске оралатын жайттер аз емес. Мысалы, биыл ақырған ақпанда іс-түсі жоғалған 13 жасар елордалық жасөспірімді жан ұшыра іздегенде солар болатын. Полиция, әскерилер мен кинологтар жабылып іздеген жасөспірімнің мәйітін волонтерлар үй жанындағы құдықтан тауып алған еді. Шыны керек, полицияның уақыты не мемлекеттік мекеменің құрығы жетпей жатқан жерге еріктілердің еңбегі жеткенде ескерусіз қалатыны бар. Әрине, бізге өзгеше көз қарас, басқа қарым қатынас қажет ақ. Менің ойымша еріктілер жылында мұғалімдер сияқты заңнамалық деңгейде. Еріктілердің мәртебесі туралы ғана емес, сонымен бірге біздің еліміздегі еріктілердің құқықтары мен міндеттерін реттейтін заңды күшейтуге болады. Бұл біздің жұмысымызды жеңілдетер еді.
Еріктер жылы, келер жыл президенттің өз жарлығымен бұл өте қажет қадам, себебі біз өзіміз өмір сүретін сөйте тұра таспауыр деп жиек налайтын қоғамды құтқаратында осы қайырымдылық. Ал сол қайырымдылықтың бастауы еріктілер қозғалысы біздің Қазақстанда қатты дамып кеткен жоқ әлі. Жастар орталығы зерттегеле қазақстандық жастардың 82.16% еріктілікпен мүлдем айналыспаған анықтаған. Әр бесінші жас волонтерлік туралы ешқашан естімегенде екен. Гүлжан Марқабаева және Гүлжан Айнабекова, Ұлан Нарынбек, қорытынды жаңалықтар. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Ауыл мен өмірін байланыстырған болашақ түлегі 50 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Ол бойындағы іскерлік қабілетінің арқасында кәсіп ашып, оны басқару жолында айтарлықтай жетістікке жеткен жас әрі дарынды басшы Дәлел Жүзбаев. Жас кәсіпкер өзінің табысқа жету жолындағы айла тәсілдерімен бөлісіп, бизнестің қыр сырын меңгеруге не қажет екенін айтып берді. Орақ науқаны болған соң кейіпкерімізді кеңсе емес алқап басынан таптық. Басшы ретінде істі үйлестіруі өз алдына. Осындағы комбайнның бірін тізгіндіп, астық жинап жүрген жерінен түстік. Енді мен өзімді комбайнға отырдым. Осы жігіттермен бірге көмектесейін деп, өйткені бізде кадрлар тапшылығы да бар, былайша айтқанда. Сосын кейде өзімізде отырамыз. Мынау бидайды уақытында алу керек қой енді. Ертең жаңбыр жауып кетсе, ол сапасы да түсіп кетеді. Ол сапасы түссе, бағасы түседі онда. Дәлел Жүзбаев саладан хабары бар, керек кезінде кеңесші. Сенімді дос болатын азаматтарды жанына жинауға тырсады. Серік Хамзеұлы солардың бірі. Айтпақшы, ол былтыр Ақмола облысы бойынша бір комбайнмен 2,5 тонна астық жинап рекорд орнатыпты. Осы ісі үшін арнайы марапат алған. Былтыр 24 күн жұмыс істедім, күніне 100 тоннадан бидай тапсырып отырдым. Соның арқасында 2,5 тоннадай бидай былтыр өзім тапсырдым. Әрине, шетелде оқығаннан кейін ағылшын тілін білгесін, ол жақтың технологияларына қызығушылық бар бізде, және зерттейміз. Жылда мысалы бізде жаңа техника аламыз. Мәселен, мына шағын құрылғын алайық. Санаулы сәтте ешқандай зертханасыз бидайдың ылғалдылығын көрсетіп береді. Мамандар соған қарап, астықты тиісті кептіруден өткізіп барып, қоймада сақтайды, немесе саудаға шығарады. Айта кетейік, Дәлел әке кәсібін жалғастыруға келген кезде шаруашылықтың егіс алқабы 8000 гектар болған. 5 жылда оны 2 есеге кеңейткен. Олардың жер көлемі бүгінде 15000 гектарға жетіпті. Ал келесі жылы оның көлемі тағы 1000 гектарға ұлғаяды. Міне ол жер. Қазір жер жыртылып, көктемгі егін жұмысына алдын ала қамдап қойған. Дәлел Жүзбаев былтыр астықпен қоса нан пісіру кәсібіне де ден қоя бастапты. Нан тәулік бойы пісіріледі, түнде 2 адам істейміз, өзі вообще сменада 6 адамбыз. Оған қоса грузчиктарымыз бар, шоферымыз бар, жаңағы нан таситын ауылға. Наубайхананы үлкетіп жатырмыз, тағы да бір пеш алайын деп жатырмыз. Күніне 1800 бөлкенін қазір пісіреміз, ол енді халыққа аз болып тұр. Мынашта міне ұн салатын қойма, ұн. Нашта нан сақтайтын қойма бар, демалатын орын. Болашақ түлегінің болашаққа деген жоспары үлкен. 30-40 бас ірі қарасы да бар. Жуырда азық түлік дүкенін ашқан. Бәріне бір сәтте бақылау жасай алмайтынын түсінікті. Мұндайда IT саланың маманы шаруасын смартфондағы қосымша арқылы жүргізеді. Шағын мониторда әр техниканың алқаптың қай бөлігінде жүргені көрініп тұр. Ең бастысы, жас кәсіпкер 50 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Ердәулет Байдулаев, Аян Сәрсенбаев, қорытынды жаңалықтар, Ақмола облысынан. Ал Жамбыл облысы Сарысу ауданына газ тартылды. Қазір Шалғайдағы алғашқы 4 ауылға құбырлар жүргізіліп, үйді үйге кіргізіліп жатыр. Мұнда 311 аулада 2000-нан астам халық тұрады. Енді жергілікті жұрт биылғы жылыту маусымында көгілдір отын жағып шығады. Газ жүйесін тарту жұмыстары бүгінгі күні 80%-ке біткен. Құбыр 127 шақырым жердегі көрші аудандағы Ойық ауылынан тартылды. Амангелді газ кен орнынан магистраль арқылы көгілдір отын келіп тұр. Мамандар жүйені толық тексеріп, газды бірінші қазан күні беруді жоспарлап отыр. Бұдан бөлек ауданға Түркістан облысы Шаян елді мекенінен ірі газ магистралі тартылуда. Биыл бұл жұмыстарға республикалық және облыстық бюджеттен 3,3 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бүгінге бас арнаның жаңалығы осындай. Ақпарат арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.